Түркияның ауыл шаруашылығы саласындағы ірі компаниялары Қазақстанға инвестиция салуға мүдделі. Осы бағыттағы жұмыстарды тереңдету мақсатында Анкарада ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаров түркиялық әріптесі Бекир Пакдемирлимен кездесті. Қос министр шикізатты терең өңдеу, ғылыми зерттеу ұйымдарының өзара қарым-қатынасы мен сауда-логистикалық инфрақұрылымды дамыту жайын талқылады. Бұдан бөлек Қазақстан елшілігінің ұйымдастыруымен ауыл шаруашылығы министрі Түркияның агроөнеркәсіп бағытындағы жетекші компания басшыларымен де кездесті. Жиында Қазақстанда ауыл шаруашылығы саласына мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдау шаралары мен еліміздің инвестициялық тартымдылығы әңгіме өзегі болды. Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік кодексінде инвесторлардың құқықтарын толықтай қорғауға жасалған келісім шарттарын тұрақты болуына кепілдік берілген. Сондай-ақ мемлекеттік органдардың инвесторларға қатысты жұмысы дәлме-дәл регламенттелген. Бүгінгі күні Қазақстанда инвесторлардың құқығын қорғау үшін инвестицияны қорғау заңы қабылданған. Сөзімді қорытындылай келе, түрік кәсіпкерлерін ауыл шаруашылығы мен өңдеу саласындағы бірлескен жобаларды іске асыру үшін ынтымақтастық орнатуға шақырғым келеді.